Барлығына сәлем ағайын тосқандар, бұл менің жаңа каналым. Тек қана автообзор, тек қана қазақ тілінде сөйлесем. И осы каналдың жолдасы бүгінгі қонағымыз. Ассаламу алейкум. Иә, осы жолымызды каналдың жолын ашатын әніне нұрдан. Бетін ашатын, көтін ашатын. Я бүгін осы обзорда біздің, ну, біздің енді Нұрдәулеттің ласточкасы. Аты бар ма бұның? Скорпион. Кренді, нормально, кіріп тұрды, нормально. Цветі аты Кіршең сары цвет. Кіршең скорпион. Саша. Кіршең скорпион. Бүгінгі біздің правила, мен қазір қазақ тілінде сөйлесем, тек қана қазақ тілінде ғой. И мен орысша тілде сөйлесем, какой-то сөз. Ты можешь смело шалбанчик или что-нибудь такое. Можешь подзатыльник дать. Көп таяжи сияқсың өзің. Е, мен реально көп таяжи. Мен өзім орысша сөйлеп. Менде мен сөз менде орасың давай. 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 Екеумізде. Иә. Ладно, ладно, или болмайды сенге. Или бола ма онда? Или мили, ладно. Мы кішкентайларын қалдырамыз ба? Жоқ, қалдырмақ қой. Қалдыру only қазақша. Да. Бүгінгі обзорда бізде Mercedes, Акула, Скорпион. А, давай, бағасын. Давай деді. Қанша тұрады осы машина? 87 миллион теңгеге алдым. 90 миллион деп домалақта байқа. 90 миллион. Қазір бағасы қанша бұның? Қазір бағасы 75. А түсіп кетті ме не? Я түскенде енді айдалды ғой енді бәрі. Бір жарым жыл айдадым. 70-80-ге сатуға болады. 70. Ну нормально. Вообще сөйлемесең. Қиын, өте қиын, сонда да қанша сөйлеп үйрену керек. Үйрену керек, үйрену керек, дұрыс. Машина мықты, әдемі. Мен не сұрайын, білмей жатырмын. Екеуміз де машинаны дұрыс білмейміз, бірақ. Енді үйрену керек қой. Сіздер ендігі жазып отырыңыздар комментарияға, келесі жолы қай жерлерін сұрайық, қандай заттарды, қандай характеристикасын сұрау керек. А, есіме түсті. Мощность қанша? 630-620. 100-ге дейін қанша секундта бар? 4 секундта. Уже көрдің ба не? Иә. 4 секунд. Ену стоковый, ешқандай ана шип ми істелмеген. Істелмеген. Жоқ, істелмеген. Только покраска. Да. Кім соққан жоқ па? Жоқ. Андай жерлерін түртіп алған, мына жерін. Мына кілемкісін алып жыртқан, ауысып тастаған. Кілемкісін. Там такой. Так по мелочи, да? Андай соғылған болған жоқ. Тфу-тфу. Иә, тфай-тфай. Жақсы. Диск қой размер? Размер қандай? Диск размер 21. Полный шинасы 1,5 миллион болады. 1,5 миллион? Я ауыстыру деген, 1,5 миллион деген. Бір шинасы? Жоқ, 4 шинасы. А, 4 шинасы. 1,5 миллион деген. А дисктің? Білмеймін, ауыса ақшы жоқ оған. Карбон. Мына жерде карбон кір ғой енді, түсіндірмей. Карбон. Кіршең цвет қой енді. Иә, кіршең цвет карбон. V8 битурбо. 4 мать. Не, ну хорошо, ну нормально. Ема. Титанк, диск. Жықсын, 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 жықсын. Вот это мы көтене енді күшті. Ой. Бұл көтен енді біраз қыздардың арманын көрсетіп тұрады ғой. Бұл көтен енді. Мындай бір көтеннен бір ұрғым келіп отыр ма? Бір ақ тұр. Режимисің ба? Бір ақ тұр, ұстап тұрам, бір тұр. Ай, ой, қызғанам да просто. GT63. Көбісі ойлайды енді машина, бұндай машина көп те қалады. Ол вот именно GT63S деген өте аз. Түрі просто ұқсайды да көбісі. Түрі жоқ, түрі үш кубты бар, дизельдері бар. А 53 деген бар, 63 деген, 43 деген бар. Но S это вот карбоны шығып тұрады осылай сразу. Кірмейді, карбоны шығып тұрады. Карбон. Сеніңіз Абдул мен істеп жатқан. Сіз. Фарасы. Бір видеода көргенмін, бір фарасы. Қанша тұрады дедің? 3,5 миллион тұрады, 3 миллион тұрады. Енді олай 90 миллионға неге құрастырасың? Мысалы да, мысалы, мынау егер 100 мың теңге тұрса, анау фары 200 мың деген тұрса, қай жерде сонда қымбат тұрады деген. Бір фарасын сындырып алсаң да, барып ар жақ, ана гольф сатып алуға болады, по идее. Сол бір фара ғой примерно. Опс, қызыл салон. Ай-ай-ай. Не деген бардак. Не, нормально. Давай, рульге отсайсың. Рульге? Давай. Реально? Прикинь, ең қымбат машина осы отырғаным. Ой, шынымен. Реально. Ема. Не, мықты. Отандырып көр, давай кет. Вот? Вот, қосып көр. Не, тормоз тормозды бас. А, точно. Да, бақатты бас. И бас, отолдыр. Нам бас. Мен как будто кішкентай бала сияқты бар ғой. Сезінтіп, по идее, видеообзор болып тұр ғой. Анпакинг болып кетті. Мына мен өзгерді сенелерін. Америкалық кинолар ғой, өзгерші. Былай қарай бірақ. Былай? Астына қарай. Спорт ема көріні не істеу керек осындай машина алу үшін ба жұмыс істеу керек жұмысың жақсы көру керек любить надо да егер жұмыстарын жақсы көрсеңіздер сізден мысалы жақсы көріп жұмысыңыздер можно заработать пока что осындай машина жоқ менде үй жоқ бірақ зато менде машина бар кайфую салон неше адам максимум отырды ол жақта
төрт адам отқан. Артынан сыйдырғанда амал жоқ бір. Қайтқан кезде. Қазақпыз ғой енді. Да. Мы сыйдыра береміз де заттар. По приборкам, смотрите. Осындай қызыл цвет, ішінде де бір бәле кнопкалары бар екен. Жоқ, анпакинг істеген болма машина істеген. Жаман нәрсе болса айт. Жаман нәрсе кесіп қоямын десең, ғой. Кино монтаж, алда жаңбыр қар жауғанда. Жүзің бар, сырың бар. Кімдікі бұл? Кімдікі? А, Анелянка. Алишердікі. Там нан ішінде қызық нәрсе бар. Қандай да подписчигім берген. Мен сен прям жинап жүресің да? Я хочу встретиться с Эненен. Кайс, жинап жүргенің мықты екен. Сенің планыңда вообще қандай машина алуға? Следующий, Құдай қаласа. Менің бір арманым Lamborghini алу. Оны айтып мысалы қоюға бола ма? Қоя бер. Иә, болады ғой. Бұйырса Lamborghini алғым келеді. Алматыда жүресің болса мен. Бугатти по идее. Бугатти по идее. Бугатти. Хороший вкус. Бугатти алғым келеді по идее. И в первую очередь Бугатти негізі шынымен. Максим, потому что біз енді Бугатти енді біз көреміз шетелде адамдарын ше. Да. Біз шетел адамдарын мініп жүреді мысалы Американың звездалары осында мініп жүреді. Неге біз мінбеске? Мен даже үй алмай қояйын. Мен просто реально? Да. Если менде возможность болса, мүмкіндік болса, просто жастарға көрсету үшін нет ничего невозможного, мүмкін емес ештеңе жоқ деп просто взял, ала салатын едім. Сенің алғың қандай машина алғың келеді? Білмеймін, по идее, ну ең мен қазір праваға енді оқиын деп отырмын да. А, оқымағансың ба сен? Ну так, айдап көргенмін енді, үйреніп көргенмін. А, бірақ праваға мен оқымағам. Ең бірінші машинамды, наверное, қой, Toyota-дан бастайын деп отырмын. Toyota. Да, ну либо прямо вот кашаққа кіріп, қымбат машина алып, біреуге соғылсын. Мен ең бірінші BMW пятеркадан бастадым. После этого Гелем взял старый, который стоит 8 миллион, 8 миллион. Орыс тілі көтем. Сен қарсам орыс тілі көтем. Сен қарсам орыс тілі көтем, андай. Басқа жақтан алып жатсың. Камера алдым 15 миллиондық. Ұтып алдым бір камера 20 миллиондық. Сосын барып, Cadillac алдым. А, Cadillac вот помню. Cadillac новый, новый Cadillac алдым. Cadillac-тан кейін 570 алдым. 570-ден тағы Cadillac алдым. Сен перекуптің. Жоқ, өзім, бәрі өзім. Мен андай перекупшікпін ғой. Ұтыламын. Қазір саған 90 миллион алдым да, 70 миллион сатып жібере саламын. Бірақ мен жұмысымды істедім да, әйтеуір. Ну да. С ним работал. А купил, да, купил, түсірдім. Сосын одан кейін 570 саттым. Қазақстан келдім, Альфа Арт сияқты. Сол мен сатып жібердім да, нан алдым, Россиядан алып келдім. Ладно, қой, обзорға ендік. Обзорға кірсек. 25-те осындай машина алуға. Бастай болады. Да, эмоции посмотрим, қанша жүріп көрейік былай. Реально? Давай посмотрим. Айдап көреміз ба? Мен бірінші айдап көрсін, сосын сен айдайсың. Айдап көрсін, апасы сен айдап. Ема. Гоночный режим. Да, кинодан, американ киносынан да. Сосын дайынсың ба? Ема, давай. Тақылып отырайын. Еба! Я сразу на это, еб! Кажется, вот раз. Ух ты, блядь, ты можешь! На туре эмоции дают, а? Реально эмоции. А кто утром там машина сделал? Оператор просто что он сядет. Ема! Ай, на курсе модель, вызвал трубку. А за это пользуйся. А валя, вай, дай. Ема, еще машина на... А валя, сейчас, наверное, слот остался. Прям низко, как будто асфальт на стене жүрген сияқты ғой. Барлық нәрсені көріп тұрмын. Осындай машинаға отырып аласың да, и потом шабытың ашылады ғой тезірек машина алуға, особенно так погонять, что-нибудь аккуратно, красиво. Желание ашылады, мотивация болады. Иә, реально мотивация болады ғой. Сәл газды бас көрсем болды қатты. Туда. Бас көр. Басы. Бірге просто бір бармағымен басатын да, и уже ондай болып отыр ғой. Сөзім жетпей қалып отыр. Реально кайф. Иә. Алдасам бұйырсын. О, дұрсы. Ема, катана жатыр ма? Не болып жатыр? Катана ба. Мынау не қылып жүрсің багажникте? Катана? Алған ғой ұрыста. По приколу ма? Жоқ, өзім ұнайды осы заттар. Күшті ғой, Наруто емес па? Наруто? Неге ол өзі? Білмеймін. Как будто сушинің ана пышағы сияқты. Сол ғой? А, суши емес, а неғ аты қандай оның? Оның атын білетін кім біледі? Давайте жазыңдар комментарияға. Бұл ана бір ат пышақ қой недегі бір. Нарутодағы ма? Бір нәрсе деген. Мен просто Наруто көрмегенмін. Көрмегенсің ба? Сен түрің Наруто өте андағысы еді. Мына жақта не бар өзі? Запаска, наверное. Ох, что за сокта. Мынау немене? Может, азоттың қандай шығар? Мынау немене? А, антифриз болу. А, менен андай нөмір бар тұғын. Машина, ана машинада ол Bentley де. Сен машинаң сап-сары да, и барлық жерден көрінеді да. И барлығы келіп жатыр да. Капец, вот. Прикол в чем? Яркой машины. Ішіне қайтарып кетті. Қандай айтады обзорды? Тағы не айтады обзорды? Мотор капотын ашып, түсінбейсің капотын ашқанын? Капотын жүрдім. Ашсай ка. Сделай, ну, көрсетейік, типа, сияқты ше. Ұят болмасын адамдардың. О, таза екен.
Азот на это, азот тур, турбина. Ну, адам ата курастырганы, Даниил. Бүгү 650 ватт примерно там стоит внутри. 650 ватт. Канча беш бармак. Канча той дизи примерно. Азот, биринчи обзор энди, поддержка көрүңдөр, билмей тур энди. Түшүнбөй атыр, сатер. Менде түшүнбөй атмын. Менде обзор машина түшүнбөйм. Карайсыңдар. По идее, вроде ишинге айтпадык да, но уже барлыгы түшүнүктүү сыякты. Обзор не серьезный, чисто на приколе. Так что не судите строго, но. Казакша. Урмайсың ба? А, ой, орасың. Бұл менің бірінші обзорым, соған қатты ұрыспаңыздар. Қатты маңызды болмаса да? Да, қатты маңызды болмаса да, но сіздер қызық қызық болған шығар деп ойлаймын. Да, сол үшін каналға тіркеліп кетіңдер, лүпіл қойып, поддержка қылыңдар. И комментарий жазып кетіңдер, кімнің машинасын келесі обзор жасау керек. Я, достар, давай, Дәулеттің каналын қолдаңыздар. Қарапайым қазақ, сіздермен бірге болған Дәулет пен Нұрдәулет. Трипл Д и трипл Н дегенсің. По идее, мен ойлаппын, сол маған машинасын береді деп ше, чтобы покататься, потому что, ну, 90 миллион тұрады, 90 миллион, это как, не знаю, Қарағандыда бір квартира, Теміртауда 3-4 квартира аласың, соған маған бір покататься дал ее, капец. Ну, по идее, вот Нұрдәулет, он один из самых открытых блогеров. По им пишу там что-то бреденький айтам, он говорит, давай, ехала, ехала, дить то. Ну, это кешхалат енді так, чуть-чуть, ну так, нормально кешхалат, но келет, типа, он всегда он, за любой движ. Мне вообще жақсы бала, по идее. Часка мой, Нұрдәулет. Видите, 25 жаста, ну, машинасына қанша, бір жыл болған шығар, енді 2 жыл. Сол уақытында уже сондай машина қымбат алып жүр. Әнінің айтқандай, нет ничего невозможного, дейді ғой. Сол, ну, блин, тачка резовая реально. Захотелось ее. Баршаңызға рахмет. Үлкен көргендерің үшін. Қолдауларыңызды күтемін. Сондықтан жазып кетіңіздер, кімнің машинасын next обзор түсіреміз. Сау болыңдар.